Бүгін мен Айдинаның маманың үйін жинайтын боламын. Мен есіктің алдын сыпырамын. Достар, қалайсыздар? Біздің үйде бардак, мына жердің бәрі шашылып жатыр. Біз уборщицаны шақырайық деп едік. Қазір мен мына уборщицаға звондаймын. Так, міне уборщица, уборщица. Алло, алло, саламатсыз ба? Біздің үйге уборщица керек еді. Есіктің алдының бәрі кір болып жатыр. Бізге келе аласыз ба? Иә, Келе аласыз ба? иә. Ага, все хорошо, онда біз сені күтеміз. Уборщица біздің үйге келді. Біздің үйге уборщица келді. Қазір көреміз. Так. Біреу келіп тұр үйге тоқылдатып. Так. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Мынау менің бөпем. А, көмекшіңіз ба сіздің? Иә. Аха, сіз кімсіз? Мен уборщицамын. А, уборщицаңыз ба? Все хорошо, мынау сізге. Аха. Уборщица, біздің мына жақтың бәрі кір. Көрдіңіз, ана жердің бәрін сыпыру керек. Сыпырып жатсыз ба? Дұрыстап сыпырыңыз. Дұрыстап сыпырыңыз. Міне, міне, мына жақта да жұмыстар бар. Қараңыз, жүріңіз. Жүріңіз, қараңыз, міне. Мына жерде, мына жерде, мына жерде ойыншықтардың бәрін шашып тастады Медина мен Айдина. Иә, осы ойыншықтардың бәрін жинаңыз. Мына ойыншықтардың бәрін жинаңыз. Мына машинканы орнына қою керек. Аха, мынаның бәрін жинап шығыңыз. Так, бәрін жинадыңыз ба? Иә. Оны үйге қоя салайын. Иә, үйге қойыңыз, аха. Мен оны да үйге қоя салайын. Иә, оны да үйге қоя салыңыз. Уборщица, ана жерде анау сок тұр. Соны мусорға тастау. Ой, біздің үйге уборщица келіп жақсы болды ғой. Мусорға тастау керек. Мынау мусорға ма? Иә, сол мусорға тастау керек. Мхм. Все, дальше. Енді кірді жаю керек. Жуылған киімдер соны мына жерге жаю керек. Иә, мына жайыңыз. Мамам бедный. Сен мамаң бедный ма? Иә. Сен сол үшін уборщицасың ба? Да? Хорошо. Мен жұмыс жасаймын. Жұмыс. Иә, ақша төлеуге мамаға дәрі. Да, мамаға дәрі алу керек па? Сол үшін уборщица болып жұмыс істеп жүрсің ба сен? Міне, біздің үйдің жаңа уборщицасы. Кір жайып жатыр. Мынау Мединаның көйлегі, дұрыстап жайыңыз, жарай ма? Бәрін жинап-жинап қойыңыз, мынаны да үйге кіргізіңіз, жарай ма? Ештеңені қалдырмаңыз. Дұрыс, дұрыс, иә. Мхм. Енді келесі машинка. Енді, міне, мына допты орнына қою керек. Мынаны Медина мен Айдина ойнап, ойнап мына жерге қалдырып кетті. Медина үйде ма? Иә, үйде. Ол біздің үйдің принцесса осы ғой. Міне, мына үлкен мына сыпырғышты алып, мына жерді де сыпырыңыз. Мына, сыпырыңыз. Все. Молодец, уборщица. Мына кірдің бәрін жайды, есіктің алдын сыпырды, мусорды шығарды, иә? Тағы не істеді? Допты орнына қойды. Допты орнына қойды. Аха. Есіктің бәрін алдын сыпырып жатыр. А? Уборщица молодец. Сендердің уборщицаң болайын ба? Иә, сендерге керек, уборщица керек болса хабарласыңыздар, иә? Мен сендердің уборщицам болайын да? Хорошо, бұл, бұл, бұл. Сендердің Медина, Айдина бірдеңкені шашса, мен сразу жинаймын ғой. Сразу жинайсың ба? Көмекке келесіз ба сразу? Иә. Көмектесесіз ба? Үйде уборщица боласыз ба? Иә. Тағы? Менің жұмысым ғой. Жұмыс. Тамақ жасайсыз ба? Да. Киім үтіктейсіз ба? Пицца жасаймын, потом шкафтарды жинаймын. Менің каналыма қош келдіңіздер, тіркеліңіздер, лайк басыңыздар, подписка басыңыздар, колокольчик басыңыздар. Болыңыздар. Бірге қалыңыздар.